Қазақстанда аймақтық дата хаб салыну жоспарланып отыр. Ұлттық жоба Азия Еуропа трафигінің жалпы транзиттік деректерінің 8%-ын өңдей алады. Бұл мақсаттарға 153 миллиард теңгеге жуық инвестиция бөлу қарастырылған. Сонымен қатар жеке деректерді қорғауға қаражат бөлу де жоспарда бар. Дата орталығын құру шеңберінде транскаспилік талшықты оптикалық байланыс желілері тартылуда. Олар 2025 жылдың 1990 айында пайдалануға беріледі. Негізгі суасты желісі Ақтаудан Сиязянға дейін созылса, резервтік желі құрықтан Бузновқа дейін жалғасады. Жобаның алдын ала құны 40 миллион долларды құрайды. Оптические линии связи. Балкон оптические линии связи. Здесь дата-центр. Оптикалық және талшықты оптикалық байланыс желілері дата орталығымен біріктірілетін болады. Бұндай заманауи байланыс жүйесінің маңызы өте зор болмақ. Жоғары деңгейде онлайн режимінде өңделетін деректердің тұрақтылығы қамтамасыз етіледі. Яғни өңделетін деректің бәрі толықтай сақталып, жылдам әрі жоғары сапада тарайды. Бір сөзбен жоғары жылдамдықты желі құрылады. С минимальной задержкой и с максимальным сохранением качества данных и целостности данных. В связи с этим высокоскоростная магистраль связи очень важна.